Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Дәрістің тақырыбы – білім берудегі жаңа технологиялардың ерекшеліктері мен мақсаттары. Дәріс жоспары – дидактикалық бірліктерді ірілендіру технологиясы, оқу мен жазу арқылы сын тұрғысынан ойлау технологиясы, трейс технологиясы, дамыта оқыту технологиясы. Дидактикалық бірліктерді ірілендіру технологиясы – мақсаты – математикалық білімнің оқушылардың интеллектісін дамыту мен өзін-өзі дамытудың басты шартын қамтамасыз ететін тақырыптардың неғұрлым жетілген жүйесін жасау тақырыпты ірілеп, топтап өтеді. Ерекшелігі өзара байланысты амал, операциялар, тақырыптар бір мезгілде беріледі, есеп құрастыру, шығару, практикалық жұмыстарды жүргізу бірлікте қамтамасыз етіледі, тура есептерді кері есептермен байланыстыру. Жүйелі де тиянақты білім беру, берілген тапсырманы баланың ойлау қабілетін дамытуға ықпалын қамтамасыз ету. Оқу мен жазу арқылы сын тұрғысынан ойлау технологиясы. Сын тұрғысынан ойлау сынау емес, шыңдалған ойлау. Бұл деңгейдегі ойлау тек ересек адамдарға, жоғары сынып оқушыларына ғана тән деп ойлау аса дұрыс түсінік емес. Жас балалардың да бұл жұмыста дұрыс ұйымдастырған жағдайда өз даму деңгейіне сәйкес ойы шыңдалып, белгілі бір жетістіктерге жетері сөзсіз. Сын тұрғысынан ойлауды дамыту кез келген ұстазға сапалы сабақ беруге мүмкіндік береді. Атақты Қытай ойшылы Конфуций танымның үш жолы бар: ең оңайы еліктеу, ең ащысы тәжірибе, ең мәртебелісі ойлау деген екен. Демек, сол әдіс тәсілдерді меңгертіп, ішінен қажеттісін таңдау әрқылы, әр сабақтың мақсат міндеттерін тиімді де ыңғайлы жолмен жүзеге асыруға мүмкіндік мол. Оқу мен жазу арқылы сын тұрғысынан ойлау сабақтарында мына мәселелерге назар аударылады. Сабақты белсенді өткізіп, әр баладан еркін жауап алуға жағдай жасау. Қиялын дамыту үшін менің ойымша деген жауапқа дағдыландыру. Тіл байлығын дамыту үшін қалайда жауапты соңына дейін тыңдау. Жеке тұлға ретінде мен деген рөлін көтеру, өз пікірін қалыптастыру. Бұл жүйенің бір ерекшелігі кез келген ақпараттың жан-жақты ой елегінен өткізіп барып қабылданатындығы. Екінші бір ерекшелігі білім көбінесе жеке емес, топтық не ұжымдық талқылаулардың түрінде игерілетіні. Дамыта оқыту жүйесі сияқты сын тұрғысынан ойлауды дамыту бағдарламасының да негізгі қағидалары мен мақсат міндеттері дамытып, тәрбиелей отырып, шығармашыл тұлғаға қалыптастыруға бағытталған. Сын тұрғысынан ойлау бағдарламасы балаларға мынадай мүмкіндіктерді береді. Мұғалімге тәуелділіктен арылтып, өзінің білім игеру қызметін өздері басқаруға, білім қажеттілігі мен маңыздылығын түсініп, қажетті іс-әрекетті белсене және өз бетінше орындауға, жеке ерекшелігі мен қабілетіне сай тапсырмаларды өзі таңдап, іздеп тауып, белсене орындауға, білім мен мәдени құндылықтарды игеру ісін топтасып және ұжымдасып, мұғалімнің көмегінсіз дербес атқаруға, құр мәлімет алумен шектелмей, босқа сабақ барысында өз пікірін ашық айтып, өзара сұхбат жүргізуге және ой өрісі ғана емес, әлеуметтік жағынан өздерін өздері дамытып, тәрбиелеуге мүмкіндік береді. Трейс технологиясы. Трейс технологиясы бұл өнертапқыштық тапсырмаларды шешу теориясы. Бұл технологияның негізгі мақсаты оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамытып, қалыптан тыс ойлауға үйрету. Демек, жаңа нәрсе ойлап табу, сол арқылы жетістікке қол жеткізу деп түсіну керек. Шығармашылық қабілеттер, шығармашылық елес, шығармашылық ойлау арқылы қалыптасады. Шығармашылық ойлау деп ойдың жылдамдығы, икемділігі, тапқырлығы және дәлдігі алынады. Осы технологиямен жұмыс жасау барысында тез ойлап, жылдам шешім қабылдауға, шорқақ балалар жыл аяғында шапшаң жауап беруге үйреніп, тапқыр қызықты шешімдер құруда жетістіктерге жете бастайды. Дамытушылық мақсаттағы ойындар. Біріншісі ол не? Сипаттама бере білуге үйрететін ойын түрі оқушы өзінің әкелген затына ауызша сипаттама бере алады. Қарама қайшылықты шешу бір қарағанда жағымсыз болып көрінетін кейбір оқиғалардың пайдалы жағын көруге тырысу. Мысалы, жанжалды алатын болсақ, жағымды жақтары өзімді қорғадым, әлсіз досымды қорғадым, шындық үшін күрестім дейтін болса, жағымсыз жақтары досыммен
араздасып қалдым деп түсіндіруге болады. Шығармашылық деңгейде көтерілуге берілетін тапсырмалар бір-біріне қосылмайтын, жалғаспайтын заттар мен объектілерді байланыстыруға берілетін тапсырмалар. Ой шабуылы, жаңбыр, қар, кемпір қосақ, бұл шын табиғи құбылыстар болса, енді фантастикалық табиғи құбылыстарды ойла деп ой шабуылын жүргізуге болады. Дамыта оқыту технологиясы қазіргі кезеңде республиканың білім беру жүйесінде ең басты мәселесі мектеп түлегінің білім сапасын халықаралық деңгейге жеткізу. Ол үшін мектептерде білім берудің мақсаты мен мазмұны өзгереді. Соған сәйкес білім беру жүйесінде жаңа педагогикалық технологиялар пайда болды. Солардың ішінде жеке интеллектуалдық және психикалық дамытуға негізделген Занковтың, Давыдов пен Эльконинның дамыта оқыту идеясы. Дамыта оқыту идеясы көрнекті ұлы педагогтар Пестолоцидің, Ушинскийдің еңбектерінен бастау алады. Дамыта оқыту деп оқытудың дәстүрлі иллюстративті түсіндірмелі түрін ауыстыратын белсенді іс-әрекетке негізделген оқыту түрін айтамыз. Дамыта оқыту жеке тұлғаны деңгейі мен ерекшеліктеріне бейімделе отырып, дамудың заңдылықтарын ескереді және қолданады. Дамыта оқыту жүйесі тұлғаны барлық қасиеттерін тұтас дамытуға негізделген. Дамыта оқыту күрделі құрылымдық біртұтас педагогикалық жүйе. Оның нәтижесінде әр оқушының өзін-өзі өзгертуші субъект дәрежесіне көтерілуі көзделіп, дамыта оқыту барысында соған лайық жағдайлар жасалады. Дамыта оқытудың дәстүрлі оқытудан айырмашылығы көздеген мақсатында, мәнінде, мазмұнында, дамытудың негізгі факторында, мұғалімнің рөлі мен атқаратын қызметінде, әдіс тәсілінде, оқушының білім алу белсенділігін түрінде, оқу үдерісінің сипатында, танып білу үдерісін ұйымдастыру және ондағы коммуникациялар түрлерінде және тағы басқада. Дамыту оқытудың мазмұны теориялық ойлаудың дидактикалық тұрғыдан түсілген. Дамыта оқыту оқушының алдына саналы түрде белгілі бір мақсат қойып, оған жетуін ұйымдастыратын мақсатты түрде бағытталған оқу іс-әрекеті арқылы жүзеге асады. Дамытуды оқытудағы негізгі мәселе берілетін білімнің өзектілігі. Дамыта оқытуда оқушы өз әрекетінің толыққанды субъектісіне айналады. Назарларыңызға рахмет.